саламатсыздар ма азаттық жаһан жаңалықтарын ұсынады жүзі мен қазақстанға жақын аймақтарда болып жатқан кейбір маңызды оқиғаларды шолып өтейін белградта қара киген әйелдер атты сербиялық соғысқа қарсы ұйым сребреница қырғынына жиырма жыл толуына атап өтіп театрландырылған көрініс ұйымдастырды сербиялық соғысқа қарсы белсенділер өздері көрсеткен табалдырықты аттау акциясы қоғамның қылмысты мен қырғыннан зардап шеккендерге көңіл айтуын білдіреді дейді 95 бесінші жылғы шілдеде босниялық серб әскерлері мен сербиялық қарулы жасақтар сребреница қаласында 8000 мың мұсылман ер мен ұл баланы қырып тастаған еді сербия үкіметі бұл қылмыстың ауқымын азайтып көрсетуге тырысып келеді қара киген әйелдер тобы бұл оқиғаға назар аудартқысы келген жергілікті үкіметтік емес ұйымдардың бірі ауғанстан астанасы кабулда ондаған белсенді ауған үкіметін талибанмен келіссөз жүргізбеуге шақырып көшеге шықты олар талибанды мұсылманға жатпайтын терроршы ұйым деп сипаттады хизбе мушарикате милли партиясының ондаға мүшесі дүйсенбі күні кабул көшелерінде қарсылық акциясын өткізіп ауғанстан үкіметін талибамен жүргізіп жатқан келіссөздерін тоқтатуға шақырды олар талиптер бейбітшілікті қаламайтын терроршы топ деп санайды бірақ талибамен ресми келіссөз жасауды жақтайтын саясаткерлер халықтың соғыстан шаршағанын қандай жолмен болсын қақтығысты тоқтату керектігін айтады ауғанстан үкіметінің бас атқарушы өкілі абдулла абдулла мамырдың он бірі күні өткен жиында елдің қауіпсіздік күштерін мақтап талибанның ауғанстанға билік жүргізу мақсаты жүзеге аспады деп сөйледі елдегі халықаралық қарулы күштердің басым бөлігі шығып кеткесін талибанның түрлі уәлияттардағы әкімшіліктер мен полиция ғимараттарына шабуыл жасауы жиілей түскен еді қытайдың орталық банкі мамырдың он бірінен бастап экономикалық дамуды жеделдету үшін берілетін барлық несиелердің жылдық проценттік ставкасын қысқартып тастады бұл көрсеткіш былтырдан бері осымен үшінші мәрте азайтылды осындай жолмен қытай соңғы жылдары өсуі баяулап қалған экономикасын жандандырғысы келеді қытайдың халық банкі жариялаған жаңа саясатқа сәйкес бір жылдық депозит ставкасы 2.25 болып ал бір жылдық несиенің проценттік ставкасы бесте бір болып азайып қалды мұның алдында банк былтырғы қарашада және биылғы наурызда дәл өстіп ставка көлемін азайтқан болатын банктың мәлімдеуінше бұл қысқарту нақты экономиканың дамуына ақша айналымының жақсаруына және ұлттық экономиканы қайта құрылымдауға игі әсер етпекші несие ставкасын оңайлату саясатын одан арай күшейту үшін қытай халық банкі құбылмалы депозит бағамының жоғарғы шегін бір жарым есеге дейін ұлғайтты биылғы алғашқы тоқсанда қытай экономикасы 2009 жылдан бергі ең баяу өсімді бастан кешті сол себепті орталық банк жеке бизнеске түсетін қаржылық салмақты азайтуға тырысып жатыр грузияда ұлттық қолжазбалар орталығы мен елдің білім және ғылым министрлігінің арасындағы жанжал әлі жалғасып жатыр қолжазба мамандары жалақыларын өсіруді талап етеді бүгін орталық өзінің нақты қандай жобалармен айналысып жатқанын көрсетіп көрме өткізді грузияның ұлттық қолжазбалар орталығы өзі ұйымдастырып жатқан түрлі іс шаралар туралы көрме өткізді көрмеге орталық қызметкерлері қалпына келтірген сирек тарихи қолжазбалар көне құжаттар мен кітаптар қойылды қолжазба орталығы мен елдің білім және ғылым министрлігі айлық жалақыны өсіру мен еңбек шарттарын жақсарту бойынша әлі бір мәмілеге келе алмай жатыр бұл көрме сол даудың бір эпизоды іспеттес молдова халқының еуропа одағына жақындау ниеті барған сайын күшейіп түрлі іс шаралар арқылы көрініс таба бастады өткен жексенбі күні молдовалықтар кишиневтегі ұлттық алаңда еуропа күнін атап өтті молдова астанасындағы бас алаңға тігілген еуропа қалашығына жиналған мыңдаған тұрғын еуропа күнін атап өтіп осы елдегі еуропалық ұйымдар мен дипломатиялық мекемелер ұйымдастырған іс шараларды тамашалады халық еуропадағы қаржыландырып жатқан түрлі жобалардың жай жапсарын білді еуропалық тағамдардың дәмін татып музыкасын тыңдады еуропа күні кишиневте мамырдың оны күні осымен жетінші мәрте тойланып жатыр арнайы тігілген қалашықта еуропадағы демеуші болған 36 алты жоба таныстырылып он тоғыз елшілік қызмет көрсетті бала кезіңізде қағаздан самолет жасауды жақсы көріп пе едіңіз ондай өнеріңіз болса австрияда өткен мына бір жарыс сізге арналғандай екен зальцбург қаласында қағаздан жасалған ұшақ жарыстыру бойынша әлем чемпионаты ұйымдастырылыпты Қағаз ұшақ жасаушы инженерлер үш категория бойынша сайысқа түскен ұшу ашықтығы, ұзақтығы һәм әдемілігі бұл бәсекені жүздеген көрермен тамашалады ал жарысқа қатысушылардың кейбір үшін қағаздан ұшақ жасау жай ермек басқалары оны кәдімгі спорт түрі деп біледі австрияның зальцбург қаласында сенбі күні аяқталған қағаз ұшақ жарыстырудан әлем чемпионатына 80 елден 200 жүз үміткер қатысыпты қазылар алқасы әуеде қалқыған қағаз кемелерді ұшуға ашықтығы, ұзақтығы һәм әдемілігіне қарай сынаған ал дизайны ерекше ұшақтар қосымша ұпайға ие болған жарыстың негізгі шарты бойынша қағаз ұшағыңызды үйден жасап алып келмейсіз жарыс алаңында пішіп қиып құрастырасыз бұл чемпионат үш жылда бір мәрте ұйымдастырылып тұрады жеңімпаздар ақшалай сыйлық алады және шын жойғыш ұшақпен ұшу мәртебесіне ие болады бүгінгі жаһан жаңалықтары осы тұста тәмәм хабарымызды веб сайтымыздан қалта телефон қосымшасынан және YouTube арнасынан көре аласыздар тағы жүздескенше күн жақсы